полиция апта сайын ескерту жасағанымен жасөспірімдер ойын клубтарынан шығар емес түнгі рейдке тәртіп сақшыларымен қатар атаналар аналар қатысты бір күнде 53 үш полиция бөліміне жеткізілді қылмыстың алдын алу шарасы жиырма желтоқсанға дейін жалғасады ювеналдық полиция инспекторлары аулаларды саябақтарды жастар көп жиналатын ойын сауқ орындарын үнемі бақылап отыр рейд кезінде ішімдік ішкен үш бозбала анықталды